12 жастан асқан балалар мен жүкті әйелдерге және емізулі баласы бар аналарды вакцинациялау шаралары осы айдың соңында басталады. Қазір Pfizer екпесін елге жеткізу мәселесі реттелуде. Вакцинациялау кезең-кезеңмен жүзеге аспақ. Алдымен 16-18 жастағы жасөспірімдерге салынады. Кейін одан төмен жастағы балаларға егу жоспарланған. Екпе салдырмас бұрын ең әуелі ата-аналардың жазбаша түрде рұқсаты керек. Тек содан кейін ғана балалар дәрігердің қабылдауынан өтеді. Денсаулығында қарсы көрсетіліп болмаса екпе салынады. Балаларға бекітілген сұйықтық мөлшері 0,3 миллилитр. Мамандардың сөзінше бір флакон 6 балаға салуға жетеді. Сондай-ақ жүктілік мерзімі 16 аптадан асқан болашақ аналар мен емізулі сәби бар аналардың екпе салдыруына мүмкіндік бар. Екпе егу ерікті түрде жүргізіледі. Мен де ата-анамын. Біріншіден. Дәрігер, бұл екіншімін дәрігер. Бірінші ата-анамыз. Бәріміз де сол бала көзімізбен, ағымызбен қараңыз. Сіз мына өте аурудың қатаң өтетінін қараңыз. Вакцинадан ондай реакция болмайды. Реакциядан болғанда, вакцина салғанда тек қана жергілікті реакциялар ғана болуы мүмкін. Жаңағы салдырылған жердің ауруы, сол жердегі терінің қызаруы, шамалы температура болады, шамалы шаршап бас айналу сияқты. Сіз соған шыдасаңыз, сіз балаңыздың қиналған түрін көрмейсіз.